Көп тараған аурулардың бірі ұшық. Суық тигенде ерінге ұшық шығады. Ол суық тиюдің белгісі. Ұшық алдымен қызарады, сосын қыши бастайды. Одан әрі инемен сұққылағандай болып ісініп кетеді. Зерттеуші ғалымдар ұшықтың қайталануын стресстік жағдайлардан болады деп санайды. Ұшық жұқпалы, яғни вирус арқылы жұғады. Ұшықты емдеу, алдын алу, жеңілдету үшін мынандай ережелерді сақтау керек. Ұшықты таза әрі құрғақ ұстаңыз. Мазаламаса тиіспеңіз. Тіс щеткасын ауыстырыңыз. Тіс щеткасы дымқыл жерде ұстауға болмайды. Дымқыл ауа вирустың өмірін ұзартады. Ұшыққа ацикловир жақсаңыз болады. Тәулігіне 3 рет. Шоколад, кола, бұршақ, жержаңғақ, желатин мен сыраны тұтынуды шектеңіз. Ұшық көбінесе стрестік жағдайлардың салдары болғандықтан жақсы демалып, бұлшық етті бос ұстаған дұрыс. Яғни босаңсытқан. Ұшықты жазу үшін алоэаның сөлін сығып алып, оны шай қасықпен күніне 2-3 рет ішіп отырсаңыз, бұл өте пайдалы. Осы қарапайым 5 әдісті қолдансаңыз, ұшық сізді жиі мазаламайтын болады.